Осы күні Тәжік-Ауған шекарасында қаза тапқан сарбаздардың рухына әскери институттың курсанттарды тағзым етті. Әскерилер оқу ордасы аумағында орнатылған ескерткішке гүл шоқтарын қойып, 1995 жылы жат жерде жүріп жау қолынан қаза тапқан жауынгерлерді бір минут үнсіздікпен еске алды. Шараға қоғам өкілдері, ардагерлер, офицерлер мен оқытушылар құрама қатысты. 17 сарбаздың өмірін қиған бұл ұрыста біздің әскер қарулы топтардан сан жағынан алғанда әлдеқайда кем болған. Соған қарамастан қазақстандықтар бекіністі бермеді. Бұл көзсіз ерлік бүгінгі ұрпаққа үлгі. Жыл сайын 7 сәуір күні біз ол кісілердің жаңа ерліктерін, данықтарын атап өтеміз. Жыл сайын бізде осындай шара өткізіледі. Жастар еліміздің мақтанышы болған ағаларды үлгі тұтып, олардың есімдер мәңгі есімізде қалдыру үшін осындай шаралар қолдануы тиіс деп ойлаймын.